Ұлттық бәсекелестік қабілеті бірінші кезекте оның білім деңгейімен айқындалады. Қазіргі кезеңдегі басты мәселенің бірі жаңа технологиялардың дамуы кезеңінде болашақ ұрпақтың тәрбиесі мен білім алуында ұстаздардың атқаратын рөлі ерекше. Егемен еліміздің болашағы оның әлемдік өркениеттегі өз орны ең алдымен білім мен тәрбиенің бастауы ұстаз қолында. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Өмірдегі көп мамандықтардың ішінде жан-жақты білімділікті, икемділікті, шеберлікті, мейірімділікті қажет ететін мамандық – ұстаздық. Олай дейтініміз мұғалім еңбегі біріншіден адамзат тарихында жинақталған ғылым негіздерінен білім беруге тиіс болса, екіншіден үнемі шәкірттермен қарым-қатынаста болып, білсем, үйренсем деген бала арманымен оның сырлы тағдырына басшылық етуді мойнына алған маман. Жас Дәурен бағдарламасының бүгінгі саны ұлағатты ұстаздар жөнінде болмақ. Ұстаз атана білу, оны қадір тұту, қастерлеу, арындай таза ұстау әрбір мұғалімнің борышы. Ол өз кәсібін, өз пәнін, барлық шәкіртін, мектебін шексіз сүйетін адам. Өз жұмысына деген сүйіспеншілік қана оны небір қиын әрекеттерге жетелеп, әрбір іске батыл кірісуге септігін тигізеді. Мұғалімдікпен ешқандай жұмысты, ешқандай мамандықты салыстыруға келмейді. Мұғалім болу адамға туа біткен бір дарындылық, қасиет деп айтсақ болады. Неге деген кезде, мына орта жолдан мұғалімдікті таңдаған адамдар өмірдің соңына дейін мұғалім бола алмайды, немесе мұғалімдіктен екінші күн бас тартып жатады. Мұғалім болу бірінші баланы сүйу, жақсы көру деп аталады. Екінші баланың болашағына сен жауапкершілікті мойныңа аласың. Ал енді қалай мұғалім болу керек деген кезде, мұғалім өзінің балаларына үлгі бола алу керек. Үлгі бола алмаған мұғалім ол ешқандай нәтижеге қол жеткізе алмайды. Өйткені одан үнемі балалар теріс айналады. Екінші, мұғалім өзінің мамандығын, кәсібін толық меңгеру керек, білу керек. Ол баланың бойындағы күмәнге жол бермеу керек. Кез келген сұрағына ашық түрде қойылған уақытта жауап бере алу керек. Ол қойылған сұрақты екінші күнге қалдыруға болмайды. Өйткені ол мұғалім болғандықтан бала екінші күні оған сол сұрақты қояды ма, қоймайды ма. Бүгінгі ұстаз шәкіртіне ғылым негіздерінен мәлімет беріп қана қоймай, оны дүниежүзілік білім, ақпарат, экономика кеңістігіне шығуға, яғни қатаң бәсеке жағдайында өмір сүруге тәрбиелеу керек. Ол нағыз ұстаздың ғана қолынан келеді. Ұстаздың осыншама қадір қасиет құрметке бөленуі оның өз міндетіне жауапкершілікпен қарауына байланысты. Өйткені оның қарапайымда сыпайы киім киісі, мәдениеті, сөзі, әдепті жүріс тұрысы, жинақы іс әрекеті, білімі шәкіртке де, ата-анаға да, жұртшылыққа да өнеге. Бұл жақсы ұстаз болу үшін ұстаз тек қана біліммен ұстаз емес, бәрібір баланың ішкі жан дүниесіне түсіне білу. Этика, эстетика, мұғалімдік фасилитатор, андрагог деп жатамыз. Жан жақтылығы мұғалімнің бар баланы өзіне тарта білуі. Тек қана бір балаға ғана көңіл бөлмей, жақсы көрмей, бәрін бірдей қамтуы білуі. Бұл нағыз педагогтың жұмысы. Мысалы, ұрып, ұрсып, сіз қат сөйлеу арқылы бері жақындата алмайсыз. Бәрін сылап сипау арқылы бері қата келтіреді. Адамның да ішкі жан дүниесін, оны жақсы көру, сүю, жылы сөйлеу арқылы өзіне тарта білсе, кез келген бала менің алдымда ұстаздың мерейі үстем деп ойлаймын. Шәкірт ұстаздан дәріс қана емес, өмірлік ұлағат, тәрбие алады. Шәкіртке өмір сүрудің мәнін ұғындырып, оның қыр-сырын ашып, дүниелік түсінігін тереңдеткен ұстазына деген сый құрметі де айрықша болса керек. Менің сүйікті ұстазым мені осы білім ордасына алғаш келгенінен бастап
барын үйреткен сынып жетекшім Шаудирова Ләззат апайым. Ол кісі оқушылармен жас шамасына қарамастан бір деңгейде сөйлесе алады, және де оқушыларды ұғына алады. Менің ойымша сүйікті ұстаз болу үшін ол кісінің қалай киінгені маңызды емес. Ол кісі өз сабағын қалай береді, және де сабақ барысында оқушыға қандай қарым-қатынас жасай алады, міне сол маңызды деп ойлаймын. Менің сүйікті мұғалімім, бірақ ол мектеп басшысы Сатай Болат Тұрсынәліұлы болып табылады. Ол өзінің мұғалімдік дарын өте жоғары деп бағалаймын, өйткені балаларға өте түсіністікпен қарайды, барлық жағдайда көмегін көрсете алады. Яғни баланы болашаққа деген көзқарасын түбегейлі өзгерте алады, және де осы ұбытыға дайындық алдында баланы осы тестке жігерлендіре алады. Сол қасиетімен маған қатты ұнайды. Сүйікті ұстазыма келетін болсақ, негізі мектепте біз мектеп ұстаздарының барлығы өзіме ұнайды, бүйтіп барлығын бірдей жақсы көремін, бүйтіп қатты бөліп жара алмаймын. Ал егер кәсіптік жағына келетін болсақ, өзіміздің осы мектептің басшысы директорымыз Сатаев Болат Тұрсынәлиевичті қатты жақсы көремін, бүйтіп. Мысалы, осы алдында ұбытыға бармаймын деп шешкен кезде, осы Болат аға өзім жеке шақырып алып, неге бармайсың, қандай жағдай болып жатыр, неге оны олай шешім қабылдадың, одан кейін ұбыты тапсырмасаң не боласың деген сияқты өзінің маған ақылдарын айтқан болатын. Бірақ ұбытыға бармаймын деп айтқаннан кейін Болат ағайымыз, мақұл, бармасаң өзің шешіміңді сыйлаймын, бірақ ұбыты бармаған кезде қандай қиындықтар туады, қандай оңай жолдарын іздеуге болады, соның барлығын маған түсіндіріп берді. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деген абай сөзін өзінің өмір қағидасы еткен ұстаз әрдайым құрметті. Ол өзінің бойындағы бар аталық мейірімін, білімін, тәжірибесін алдындағы шәкірттеріне беріп, олардың рухани дүниесін байытады. Өмірде неғұрлым адаспай, дұрыс жолмен жүруге дайындайды. Халықтың ұстазыңды атаңнан да әзіз тұт дейтіні сондықтан болса керек. Бала ол жаста еліктеуші, ол жаста үйренуші. Бала өзіне бір үлгі тұтатын тұлғаз деуші. Сол кездегі баланың тығыз өмірінің байланысты уақытысы тек мұғаліммен ғана. Жақсы мұғалімге, жақсы ұстазға тап болған бала үнемі жақсылықты насихаттаушы, жақсылықты үйретуші, жақсы үлгі көрсете алушы оқушы. Мұғалімнің оқушы алдындағы беделі. Мұғалімнің оқушының алдындағы беделі мұғалімнің күнделікті сабағындағы ахуалға, жағдайға байланысты бағаланады. Мұғалім сабағына үнемі дайын келетін болса, ол мұғалімнің сабағы қызық өтетін болса, ол мұғалімнің сабағы жаңаша ұйымдастырылатын болса, ол мұғалімнің сабағынан күнде бала әртүрлі жаңалықты көре алатын болса, бала ынтық болады. Сол сабаққа құштар болады. Сол мұғалімнің беделі артады. Өйткені ол жанындағы оқушыларға, басқа оқушыларға сол мұғалімнен алған сабақты, сол көрген үлгіні, айтылған насихатты үйіне де жеткізуші бала, жанындағы әріпті жаңа құрбы құрдастарына жеткізуші де бала болып есептеледі. Ұлы ағылшын ағартушысы Уильям Орт жай мұғалім хабарлайды. Жақсы мұғалім түсіндіреді, керемет мұғалім көрсетеді, ал ұлы мұғалім шабыттандырады дейді. Білім беру жүйесі мамандардан кәсіби икемділік пен ұтқырлықты, сан қырлы шығармашылық қызмет пен өзін өзі басқару, өзін өзі ұйымдастыру жағдайындағы біліктілікті қажет етеді. Өйткені қазіргі жас буын еліміздің келер күнге келбеті. Ендеше елдің ертеңі жас ұрпақтың дара тұлға болуы сіз бен біздің қолымызда екенін ұмытпайық.